Өзіңіз ойлаңызшы, қазақ таңертең киіз үйде дейміз ба, өзінің бір өмір сүріп жатқан керемет жайлауында ғұмыр кешті. Қазақ төрт мезгіл өмір сүрді. Қазірде байыған қазақтар ойлайды ғой, шіркін, Дубайда бір үйім болса, Европада бір үйім болса, теңіздің жағасында виллам болса деп. Қазақ ол нәрседен баяғыда өтіп кеткен. Қазақ күзде үйін керемет бір қырдың басына, қамысты көлдің жағасына тігіп, жазда таудың басына жайлауға шығып кетіп, қыста құмның арасына барып, төрт мезгілде төрт жерге үй тігіп, төрт шөлдің шалғыны шабылмаған жерге қоныстап, рахат ғұмыр кешкен ғой. Сол қазақ таңертең шапанын жамылып, қақырынып, түкірініп, есікті ашып жіберіп, шаңырақтың басындағы туырлықты іргені көтеріп жіберіп, жарық самал шашып, сыртқа шықпағанда қазақ не істейді? Көзін алысқа тастағанда 10-20 километрге сіздің шақырымға көзіңіз бірақ кетеді. Алысқа қараған адамның ойы да таза болады. Алысқа қараған адам біреудің басындағы бақты көреді, бірақ біреудің аяғындағы боқты көрмейді. Себебі ол алысқа қарап тұр. Оның көзі алысқа түсіп тұр. Ал қазір қалалық жерде оң жағыңа қарасаң балкон, сол жағыңа қарасаң ғимарат, аяғың асты тайғақ, үстің бұлт, адамдар тар. Көзің алысқа қарамағасын, ойың алысқа кетпегесін, адамның көкірегі де тарыла береді екен. Адамға дүниедегі көзінің көргеніменен тамағынан өткен нәрседей қатты әсер ететін дүние жоқ. Біз неге Европа халықтарын жомарт емес дейміз? Иә, олар ықтият, олар экономичный, олар тәртіпке бағынады, секундқа секунд жүреді. Бірақ олардың өмірін қарасаңыз, тас көше, тар аллеялар, тас үйлер, сол тас үйдің ішінде камин пешке отты жағып қойып, өзінің одеялын жамылып, сол жерде кофесін ішіп отырған адам, одан сен қандай кеңдік күтесің? Иә, ол адам дәл ойлайды, ол адам ықтият болады шаруасына, бірақ одан сұмдық бір қонағына жалғыз атын сойып беретіндей, келген қонағына астындағы бәйге торысын мінгізіп жіберетіндей кеңдік шықпайды екен еш уақытта. Бауырым екенсің, енді бір жыл қатадым саған. Айналайын, үш жылың бар ма? Үлкен неше келді? 12-де. 12-де? Үлкеніңе бір тай атадым. Себебі адам қайда өмір сүрсе, нені көрсе, оның бүкіл мінез құлқы соған сәйкес болады екен. Біз қазір балаларымызға ренжиміз. Шіркін-ай, біздің балаларымыз мінез өзгеріп кетті. Жыламайтын нәрсеге жылайды, қуанбайтын нәрсеге қуанады. Бұрын баламызға бір балмұздақ әперсек қуанатын еді. Советтік кезеңде бір велосипед сатып әперсек, 10 жыл соны жамап жасқап мініп рахаттанып жүретін еді. Қазір балаңды бананмен қуантамайсың, балмұздақ әперемін деп жылағанын тия алмайсың. Бұл өзі қалай болып кетті деп кейбір жағдайда ойлаймыз. Сөйтсек, ол балмұздақтың құны түсіп қалғаннан немесе банан жегісі келмегендіктен емес, балаларымыз табиғаттан алыстап кетті ғой. Балаларымыз сыртқа шықпайды екен, аспанға қарап жұлдыз санамайды екен, бұлттың ары-бері жүзгеніне қарап қиялын шарықтатпайды екен, астында құмырсқаға қарап кесек ұстап судың бетіне тас лақтырып жаңағы қамыстың гуілдегенін желдің уілдегенін естімейді екен. Себебі табиғатпен етене болған баланың мінезі де табиғи болады екен. Ол мәрт болады, ол қол ашық болады, ол әкесіне искірені болады, шешесі ұрысқан кезде кәдімгідей қорқады, кәдімгі қуанса шын қуанады, жыласа шын ренжитін бала қай кезде пайда болады екен? Ең әуелі табиғи, Құдайдың жаратқан табиғатымен етене байланыста болған кезде. Ал біздің неге балаларымыз шынайы болмай бара жатыр? Себебі бүкіл әсерді техникадан алып жатыр. Компьютердің ішінен алып жатыр, ойыннан алып жатыр, смартфоннан алып жатыр. Иә, ол оның ішінде біреуге қаталдық жасауды, немесе біреуге сыйлық сыйлауды үйреніп жатыр, бірақ табиғи емес. Ет жүрегінен шықпағандықтан да балаңыз шынайы қуанбайды. Қарасаң бір қуанатын нәрседе тымпиып отырады. Немесе бір өкпелемейтін нәрсеге өкпелеп, ішімдегіні білдеп отырады. Мінекей, біз қазіргі уақытта осы қазақтың керемет кешегі табиғи құндылықтарынан алыстаған сайын табиғи мінездерімізден ажырап жатырмыз.